ағымдағы жылы аяқталған қазақстандық мұнай өңдеу зауыттарды жаңғыртудың арқасында авиация отыны өндірісінің көлемі 2008 жылдың өндірісімен салыстырғанда 694 мың тоннаға дейін немесе 1,8 есе ұлғайды. Авиакеросиннің импорт үлесі тұтынуда өткен жылы 60%-дан биыл 4%-ға дейін төмендейді. Қалдықтары 30%-ға өсті. Авиаотын өндірісінің көлемі ішкі нарықтың қажеттіліктерін отандық мұнай өңдеу зауыттарының есебінен толық қанағаттандыруға мүмкіндік береді. Қажет болған жағдайда өндіру көлемін жылына 850 мың тоннаға дейін арттыру мүмкін.